Армыстар эфирде сөзіңіз аузыңызда бағдарламасы және оның жүргізушісі Жұлдыз Мерханова. Бүгін біздің студияға облыстық Ауған соғыс ардагерлері қоғамдық бірлестігінің төрағасы Аслан Нұрқасымұлы Балқасынов келіп отыр. Сәлеметсіз бе? Биыл жалпы Совет одағының Ауған жеріне кірген күніне биыл 41 жыл толып отыр. Осыған орай кеше бізде жексенбіде өңірде үлкен шара өткен болатын. Сол жөнінде әңгімелейтін боламыз. Енді қанша дегенмен енді мына Ұлы Отан соғысынан кейін енді үлкен бір осы елімізде болған соғыстың біреуі сол Ауған соғысы ғой. Сонда мына біз 27-ші желтоқсанда сол басталған күн деп сол осы жексенбі күнге арнап мына жігіттердің жұмыс істейді. Сондықтан жексенбі күні сағат 10:30 сол өзіміздің ескерткішіміздің алдында үлкен кездесу шарасын өткіздік. Сонда еске алу өзіміздің бауырларымызды қайтыс болған қанша дегенмен көптеген отбасы балаларынан айырылды. Енді Ауған соғысы енді бір 9 жыл 1 ай 19 күнде болған соғыстың ішінде 15 мыңнан артық көп адам қайтыс болды. Сондықтан да әрине осы Ақтөбеде, Ақтөбе облысында да баласынан айырылған көптеген ата-аналар үнсіз жоғалып кеткен, үстсіз мына ана пен Мұраттың анасы сол баласын әкесі де күтіп, шешесі де күтіп, ақыр аяғында сол баласын келтіре алмай сол қайтыс болып кетті. Әрине соның бәрі мына оны халқымыз ұмытпасын, мына арттан өсіп келе жатқан жастарымыз ұмытпасын деп сол жыл сайын біздер өзіміздің сол соғыстың басталған күні, сосын кейін соғыстың біткен күні 15-ші ақпанда сол гүлшоқтарын қойып өзіміздің сол қарулас жолдастарымызды қайтыс болғандарды еске алып құран бағыштап сол ескерткіш алдында сондай шаралар өткіземіз. Енді биыл аға көптен қозғалмай тұрған сең жібей бастаған секілді, себебі 20 ардагер баспаналы болды. Осы жөнінде қандай жаңалық? Енді 20 ардагер баспана болды дегенде әрине біз өте қуаныштымыз әрине. Бірақ енді олардың да енді еңбегі сіңді деп ойлаймын. Неге десең 2006-2007 жылы дан бері тұрған жігіттер әрине жаңа ғана алып отыр. Енді 4-5 жыл тоқтап қалды. Енді қазір заңнама бүгін әртүрлі кейде істей қалады, кейде істемей қалатын уақыттарға кетіп қалдық қой қазір деген былай қарасаң. Сол алдында 95-ші жылы шыққан 22-47 указ бойынша біздер жаңағы первоочередной дейді ғой жаңағы льготный жаңағы очередьпен алатын едік. Одан кейін заңдарды түрлендіріп енді ақыр аяғында біздің ардагерлеріміз әтіреуілден қалды. Енді одан кейінгі жаңағы архимед соңғы көп берген сол архимед бегежановтың уақытында көп берілді. Содан кейін мына кім Оңдасын Сейілұлы. Иә. Қазір енді Оңдасын Сейілұлы оның алдындағы жаңағы Бердібек Мәшбекұлы кезінде бірде бір пәтер берілген жоқ. Әйтеуір құдайға шүкір биыл шамалы жігіттердің еңсесі көтеріліп енді 15 жылдан тұрып әйтеуір пәтерлерін биыл алды. Осы басты мәселеміз дейсіз ғой, пәтермен. Енді былай қарасаң біздерде қай қоғам болсын бізде пәтерден басқа мәселе жоқ. Біздер жігіттер өздері жұмыстарын өздері табады, ешкімнен жұмыс сұрап бармайды. Еңбектерін істеп әркім өзі әр салада жұмыс қызметтерін атқарып жатыр. Бізге керегі тек қана пәтер. Пәтерден басқа біз көп ештеңе сұрап жатқан жоқпыз үкіметтен де. Қанша адам кезекте тұр қазір? Біздерде деген 139 адам пәтерге кезекте тұрады. Қазір 20 адам алды соң 119 адам қалды қазір. Бүгін биыл қарасаң. Оның өзі кейде алдында біз әкімшілікке ол кезде Мавр Ергалиевтің кезінде 20 шақты очередьте кезекте тұрған жігіттерді кездесуге алып барғанбыз. Сонда айтқан ғой 1000 пәтерді берейік деп жатыр. Если заң дұрыс түссе не 139 деген адам не бәріне бір беріп тастайды дегенде бір еңсеміз көтеріліп қалған. Бірақ енді мына 20 пәтер алғанда да енді өздерінің очередьпен жаңағы кезекпен келгені ғой. Енді біздерде қазір мына 6 мамыр күні Қасым Жомарт Тоқаевтың шығарған заңы бар, бізде заңнама ардагерлер туралы. Сонда жаңағы пәтер кезекпен алады да, а бірақ жер беру кезектен тыс деген мына Ауған соғысы ардагерлеріне. Біз әрине қазір мына бүкіл облыстың төрағалары бірігіп хат жазып бүгінгі күнде Қасым Жомарт Кемелұлына хат жаздық.
мына патер жөнүнө жайлап бизге бир жаңагы кезектен тыш берүүгө уруксат берсеңиз жана же мына биздин пособиени көтөрсөңүз экен деген сыяктуу. Содон кийин биздер Ауган согусунда болгондо бир күндө 3 күнгө теңейтин. Теңелет деген согуш кезиндеги заңнама солай. Соган биздин Ауган согуш алдагерлер неге 60 жаштан чыгат, неге 60 жаштан чыгууга болмайт деген маселелерди де көтөрдүк. Сол энди сол хатты жиберүүнү жибердик, энди сонун жообун күтүп отурук бүгүнкү күндө. Энди ойлойм, неге десеңиздер, биз оган сенимиз бар деп бир жагынан айтууга болатыны, мына министерстводон өздери бизге чыкты. Онлайн кездешүү болду, сонда чыктык баарыбыз бүкүл төрагалар онлайн кездешүү менен кездешкенде, осындай-осындай кат жолдондор, колдон келгенче көмөгүбүздү беребиз деген келдирди. Соган караганда энди көмөк берип калат деп ойлойбуз. Сонун бирге ага бизге үлкен жаңылык менен келипсиз. Быйыл 4-нчү китабыңыз жарык көргөн экен. Таныштырып өтсөңүз. Энди мына биздер энди коом болгондон кийин арине ар бир коомдо өзүнүн деген из калтырууга тийиш деп ойлойм. Ар бир коом. Онун ичинде биздер Ауган согусунун ардагерлери, согуш ардагерлеринин катарына киргенден кийин биздер артымызда жаткан урпак бар, жаңадан өсүп жаткан урпак бар. Энди биз күндөлүктө теледидардан баары айтып атат го, патриотизм, казакстандык патриотизм дейт. Ал аны калай тарбиялайбыз? Арине кээде казак кээбир мекемелерге, кээбир жаңагы окуу орундарына барганда казактын жаштары менен сүйлөшүп атканда көңүлүң көтөрүлүп калатын кездери болот, кээде көңүлүңүн кулазып кететин кездери болот. Соларга бир шамал болсо да бир септиги тийсин деп колдон келгенче болсо китаптар жазып, китаптар окусун, онлайн жаңагы компьютерден алып окусун жаңагы деп осы эки гасырдын батырлары деген китап чыгарганбыз мынаны. Бунун ичинде жаңагы бул китаптын маанасы анау 20-нчы гасырда мына Ауган согусунда болуп, ондон орден, медалдар менен марапаттарга ээ болуп өзүнүн ээликтерине эрекше көзгө түшкөн жигиттер, сосын кийин мына энди 21-нчы гасырда өзүбүздүн эгемендигибизди алдык го биз деген. Эгемендигибизди алып, сол эгемендигибиздин элибиздин иргетасын калоого, осу эгемендигибизди нагайтууга кол ушундай лавазымдуу жумуш дегендер. Сол эгеменди элибиздин наградалар менен марапатталган жигиттер тууралуу айтор осу маалымат кыскача маалымат менен осу китапты чыгарганбыз. Бул китаптында мен ойлойм, мына өсүп жаткан жаш кабымга бир пайдасы әсери болот деп ойлойбуз. Сондуктан осы китаптарды чыгарып атык. Алдыңкы китаптарым бул Бизантымызды орундат деген китап, биринчи чыгарган китабыбыз. Ол биздин Ауган согуш ардагерлери мына Актоо облусунун книга справочник дейт жана кыскача аныктама китабы. Ол мисалга биздин ар бир Ауган согусу кыскача аныктама берилип өткөн. Кай жерде болгон, кандай согуштарга катышып, кандай жанагы аракеттер, иш аракеттерине катышканы тууралуу жазылган. Содан кийин биздин өзүбүздүн бир батырыбыз бар. Серикбай Турлубай Койбагарулу деген. Ол өзүнүн жолдоштарын куткарып, өзү сонда да Ауган согусунда ушул жерде Ганжал ушелисинде кайтыш болгон Кунар провинциясында. Сол тууралуу интернационалист жоңгер ерлиги деген китап чыгарганбыз. Сонун биз аны талайына биздин жаңагы кал каһарман атагына да сундук биз аны. Арине биздин конституция боюнча казак элине, казак халкына чыккан адамдарга кал каһарманы берет деп конституция алып тургасын биз алган кал каһарманы алып бере алмадык. Бирок сонда да тек гана Актоодо эмес, бүкүл Актоо Казакстанда, республикада Серикбай Турлубайды бүкүл элде баарлыгы да билет батыр экен, батыр экен. Сондай-сондай китаптар менен насихаттап өзүбүздүн батырларыбызды, жаштарыбызды патриоттукка тарбия берип, энди былай го, эртең биздер үлкөйүп, картайганда жаштарыбыз кысыктал болуп дұрыс кисай өсіп тұрса, оған ол жас кінәлі емес қой. Оған кінәлі біз боламыз. А егер де жас кәдімгі түпке тастай болып, тәрбиелі азамат жігіттер өсіп жатса, ай біздің де осы жастардың осылай өсуіне біздің де бір септігіміз тиді ғой. Біз де осылай бір үлесімізді қостық қой осылардың Қазақстанның өркендеуіне деп біз как соғыс ардагері ретінде бір марқайып отырамыз ғой. Сондықтан да біз әрқашанда қолымыздан келгенінше соларға бір септігімізді тигізіп отыруға тырысамыз. Кеше енді майдандастар болып көптен кездескендер шығарсыздар. Қандай мәселелер қозғадыңыздар? Сөйлесе алдыңыздар ма? Әрине, біз қарулас жолдастарымызбен кездескеннен кейін енді пәтер мәселесі өз алдына, ол содан кейін жаңағы біздерде жаңағы арамызда дачаларда тұрып жатқандар бар. Кеуруіне көмір керек деген сияқты жаңағы әлі газ жүргізілмеген жерде де тұратындар бар. Содан кейін кейде отбасы, балдары қайда оқуға түсіп жатыр. Әрине, мен өзі төраға болғандықтан көп отбасылармен араласам.
Сонда кейде бір өзімше мақтаныш сезім билейді мені. Неге десеңіздер, Ауған соғысы балдары негізі ана ғой балаға тәрбие беретін. Анасы, мына сенің әкең Ауған соғысы ардагері, әкеңді жер қылма, әкеңнің абыройын әрқайсысында асқақтатып жүр деп құлақтарына сіңіреді-ау деп ойлаймын. Неге десең, қарасаң Ауған соғысы ардагерлерінің балдары жақсы-жақсы тәрбиелі көбі. Содан кейін жаңағы жақсы оқу бітіріп, жақсы жұмыс істеп, сосын әрқашанда көргенде ассаламу алейкум аға, мен ананың баласымын ғой деп бір түрлі мақтанышпен айтып тұрады. Мен ойлаймын, ол да бір жақсы тәрбие, оның бәрі мына біздің әйел зат енді ана ғой. Солардың да бір үлкен бір істеп отқан тәрбиесі деп есептеймін. Солар айтып отқаннан кейін де олардың да бойларында әкеге деген бір мақтаныш, әкесіне деген бір сол қуанышпен қарайды әкесіне. Сонымен өте соған. Ал енді әр тарапта ғой, өңірден 2000-ға жуық адам қатысқасын. Жалпы аудандарда тұратын ардагерлердің жағдайлары қалай? Біздерде міне аудандардағы осыған дейін біздерде Ақтөбеде мына коммуналдық төлемдер дейді ғой, 3000-нан төлеп келді осы уақытқа дейін. Аудан жерлерде ондай ақшаны төлеген жоқ. Биылдан бастап мына 15 шақты мына қазаннан бастап жаңағы біздің қаладағыларға енді 10000-нан төлеу бастады. Ал бізге төлеген 3500-ді қазір аудандарда төлеп отыр. Аудандар. Оның өзі бір үлкен бір жақсы үлес деп. Осын кеше біздер мына кітаптың алдындағы біз антымызды орындатқан екінші бөлімін шығарғанбыз. Кейде ауданда жігіттер бере алмай қалған кезектердікін барлығын жинақтап осы екінші бөлімі деп шығарып жібергенбіз. Соны 15 февральға деп 10 кітаптан әрбір ауданға таратып жатырмын мен қазір. Содарға әйтеуір 15-ші ақпанда таратып бір біздің жігіттерді бір қуаныш берсін деп. Рахмет айтамын сізге эфирге келгеніңізге. Құрметті көрермендер, өкінішке орай біздің уақытымыз шектеулі. Бізде қонақта болған облыстық Ауған соғыс ардагерлері қоғамдық бірлестігінің төрағасы Аслан Нұрқасымұлы Балқасынов болды. Назарларыңызға рахмет. Бағдарламаның бас серіктесі КТП жауапкершілігі шектеулі серіктестігі.